Өткен жылы Абай Құнанбай ұлының 175 жылдығын атап өтсек, биыл жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына да 175 жыл. Ұлы ақынның шығармалары мен өлеңдерін жастар арасында насихаттау мақсатында Шымкент қаласының мектептерінде семинар сабақтары өтуде. Өрлеу біліктілікті арттыру институтының бастамасымен ұйымдастырылған шараның бірі номері 39-шы Мағжан Жұмабаев атындағы мектепте орын алды. Ақпан айының 28-інде Жамбыл тауының етегінде өмір есігін ашқан Жамбыл Жабаев жастайынан өлең жырға қанық болып өскен. Қарапайым халыққа жақын болып, көбіне елдің әлеуметтік жағдайы, тұрмыс тіршілігі тақырыбында өлең жыр жазған. Сондықтан да болар, Жамбыл менің жаятым, халық менің шынатым деп өзін сипаттаған. Осындай тұлғаның шығармашылығын жастарға кеңінен насихаттап, мирас қылып қалдыру бүгінгі ұрпақтың парызы. Осы мақсатта өрлеу біліктілікті арттыру институты номер 39-шы мектепте семинар-тренинг өткізді. Карантин талаптарына байланысты әрине қатысушылар саны да шектеулі болды. Бүгінгі шарада міндетті түрде бірінші кезекте санитарлық талап алға қойылып отыр. Себебі әр мектептен бір-екі адамнан артық шараға айта қойған жоқпыз. Және өзіміздің өткізетін орнымыздың барлығында санитарлық талап міндетті түрде қолға алынған. Енді елбасымыздың өзі және мінекей қазіргі Қазақстанның президенті Тоқаев мырзаның өзі міндетті түрде биылғы тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап деп, әрі десе осы Қазақстан көлемінде үлкен деңгейде Жамбыл Жабаевты атап өту міндетіміз деп санап отыр. Сондықтан да міндетті түрде бұл іс-шара Қазақстанның барлық түкпір-түкпірінде қолға алынып отырған жағдайы бар. Шымкент қаласының ұстаздары бас қосқан жиында Жамбыл Жабаевтың өмір деректері мен шығармашылығынан баяндамалар, өлеңдер оқылып көрініс көрсетілді. Жалпы жыр алыбының 175 жылдығы 10 күндікке жоспарланып, онлайн іс-шаралар өткен. 175 жылдығына орай Жамбыл Жабаевтың үлкен мерекелік іс-шара өткізгелі отырмыз. 10 күндік өткізіп отырмыз. 9 күніміз қашықтықтан өтсе, бүгінгі күніміз сіздер куәгер болып отырған ол мектеп базасында өтіп отыр. Жамбыл Жабаевты Мұхтар Әуезов ақындардың ақыны Айдын Көлдей ақылы деп атаған. Бір ғасырға жуық ғұмыр кешкен Жамбыл ақын өмірінің соңына дейін көптеген тақырыпта жыр шумақтарын шығарып, кітаптарға біріктірілген. Бүгінгі күнге дейін жеткен туындылар кітапханалар қорында сақталуда. Мағжан Жұмабаев атындағы мектепте өткен семинарға қалалық номері 8-ші кітапхана жұмада атсалысты. Көрме ұйымдастырып, ұлы ақын, жыршы, жырау Жамбыл Жабаевтың шығармалары келушілерге таныстырылды. Жыр алыбының мерейтойын атап өту, шығармашылығын насихаттау бүгінгі жас ұрпаққа поэзия еліне саяхат жасау мақсатында іс-шара өткізіліп отыр. 8-ші кітапхана бөлімшесі өзіміздің қорымыздағы Жамбылдың шығармашылығын, кітаптарын, сонымен қатар ұлы ақын жайлы жазылған әдебиеттерді алып кеп отырмыз. Енді биылғы жыл балалар әдебиетінің жылы болып отыр. Осы орайда бүгінгі жас ұрпақты, мына мектеп қабырғасында жүрген жастарымызды әдебиетке баулу, поэзияға баулу бұл баршамызға арналған іс. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.